Kazan ayına arnalgan jıldız jorumal. Dokta, aydın bası kürdeli bastalıp, sizde köp şarşatuğu mümkün. Jinalıp kalgan meseleler aldığınızdan şıgıp, olardın şeşimin tabu da özgeler kömektese almaydı. Sonduktan da, tek özünüz eşkimnin kömeginen ümittenbey hareket etuğiniz kerek. Jağdaylardı kıyındatıp, kürdelendirip jibermes üçün asa saq, äri muqiyat bolıңыз. Siz jağdayды dereu tüzetkiniz kelip, oylanbay şeşim qabıltap koyuğunuz mümkün. Esiñizde bolsın, kebir jağdaylarda kızba hareket jasağandan gori, äliktiñ artın bağıp, sabır saqtap kütken jön. Aydın ikinci jartısı jaña bastamalar üçün kolaylı. Kütpeген jaña mümkündükter aşılıp, köp jerde jolıңыз bolıp ketedi. Kebir torpaqtar bas tartkısı kelmeytindey jaña sunıstarga ie bolmaq. Al eñ tabanды toqtlar табыс тулғайтудың жаңа жолын тауып, қаржылық жағынан жағдайын жақсартады. Торпақ сізді жайлай күтіп тұр. Қазан айы жұмысыңыз бен жаңа бастамаларыңыз үшін барынша қолайлы болмақ. Сіз қай кезде қалай әрекет ету керектігін бірден түсініп, жағдайлардың ауанымен әрекет етіп, көп жағдайдан сәтті шығасыз. Көп деген торпақтар қарсыластарын артта қалдырып, өзіне қастық ойлайтын жағымсыз адамдардан құтылудың амалын табады. Бұл айда пайдалы іскерлік байланыстарыңызда пайда болмақ. Кейбір торпақтардың пайдалы бизнеске араласуына мүмкіндігі туады. Дәл осы орайда сіз араласқалы тұрған бизнестің болашағын дұрыс жобалай біліп, кем-кетіктерінде дереу аңғарасыз. Бұл қателіктерден сақтайды. Қазан айы торпақтар үшін жеке қарым-қатынас жағынан да қолайлай болмақ. Сіз адамдарды дұрыс түсіне біліп, олармен байланысу жағынан дұрыс қадамдар жасайсыз. Ал айдың екінші жартысында егер қалауыңыз болып тұрса, үзілген байланыстарды қайта жандандыра аласыз. Егіздер, барлығы жақсы болып келеді. Дегенмен де қиындықтарға тап болу ықтималдығы бар. Барлық мәселелерді шешуге болады. Сіз бұны жақсы түсінесіз. Сондықтан да қандай жағдай орын алса да оптимистік көңіл күйіңізді сақтай білесіз. Сәтті сәйкестіктерінде болуы ғажап емес. Сол жағдайлардан өзіңізге пайда шығара біліп, дұрыс қолдана біліңіз. Айдың ортасына қарай басыңызға жақсы идеялар келмек. Бұл уақыт жаңа бастамалар мен өміріңізге өзгеріс енгізу үшін аса қолайлы уақыт. Айналаңыздағылар сізге не қажет екенін түсініп, сізге қолынан келгенше көмек береді. Алайда өзгелердің мейірімділігі мен ашықтығын бас пайдаңызға қолданбаңыз. Олар оны түсінген жағдайда арадағы байланыс үзілуі мүмкін. Айдың аяқ жағына қарай үйреншікті және үнемі атқаруыңыз керек шаруалар көбейіп, жалға бастайсыз. Алайда барлық жағдайда мұқият болуыңыз керек. Кез келген жағдайда мұқияттылық танытып, барлық нәрсені жауапкершілікпен атқара біліңіз. Сонда ғана өзіңізді мәселелерден сақтайсыз. Шаян, қазан айының басынан ақ өзіңізді сынақтарға дайындай бергеніңіз жөн. Бұл айдың жақсы жаңалығы сіз өзіңіздің қолыңыздан не келетінін көрсетіп, айналаңыздағылардың алдындағы беделіңіз артатын болады. Дегенмен де бұндай жағдайлар айдың аяқ жағына қарай орын алмақ. Ал оған дейін сізге талмай еңбектеніп, шеберлігіңізді шыңдай түсу керек. Көп адамның сізге деген ойы жақсы жаққа өзгереді, әсіресе сізді кезінде бағаламаған адамдарға қатысты. Бұл айда жақын адамдарыңыз бен қарым-қатынастарыңыз аса үйлесе бермеуі мүмкін. Сізді дұрыс түсіне бермейді. Оның себебі сіз көп нәрсені ішіңізге бүгіп, құпияланып жүресіз. Бұл ұрыс пен сөз таластарға да себеп болмақ. Нәтижесінде сіз өз мәселелеріңізбен жалғыз қалғандай боласыз. Сондықтан да жақындарыңызға барынша ашық болып, сенім артыңыз. Сонда ғана олардан көмек аласыз. Жалпы қазан айында жасаған еңбегіңіздің жемісін молынан көретін боласыз. Сондықтан да еңбек және еңбек. Арыстан. Қазан айының басы жағымды оқиғалар мен жақсы жаңалықтарға көп болады. Бұл айда нені қолға алсаңыз да соны сәтті жасауға мүмкіндік бар. Кейбір шаруаларыңыз әдеттегіден қарағанда қиынырақ болып кетсе де, сіз артқа шегінбестен барлығын жүзеге асырасыз. Жаңа серіктестеріңіз пайда болуы мүмкін. Бұл айда ерекше танысулар мен қызықты кездесулер көп болады. Сіз өміріңізге өзгерістер енгізіп, өзіңіздің жаңа мүмкіндіктеріңізді ашып, дами түсесіз. Қаржы жағынан да көп деген нәрселер түсінікті болып, қаржыңызды қалай жарату керектігінде ұғатын боласыз. Ең бастысы ақшаңызды ойсыз жұмсамаңыз. Жеке өміріңізде ұстамды болып, асығыс нәрселерге жол бермеңіз.
Бекеш, айдың бірінші жартысын барынша сәтті қолдануға тырысыңыз. Бұл уақытта қолыңыздан келгенше тер төгіп, керемет нәтижелерге қол жеткізе аласыз. Көп шаруаларыңызда сәттілікке лезде қол жеткізіп, жолыңыз болады. Сізге тәжірибесінен пайда болатын жақсы адамдармен танысып, біліміңізді шыңдай түсесіз. Ал одан кейінгі уақытта күрделі сәттер орын алады. Адамдармен қарым-қатынас жасау күрделене түсіп, жұмысыңыздағы кейбір нәрселер кешігуі мүмкін. Орын алып жатқан қиын жағдайлар аса жағымсыз болса да, өзіңізді барынша қолда ұстап, эмоцияңызға ерік беруші болмаңыз. Айдың соңы қиын болса да, сіз жеңе алмайтын кедергілер болмайды. Барлық мәселелерді жеке өмірлік тәжірибеңіздің арқасында сәтті шешесіз. Таразы, айдың басында атқаруыңыз керек міндеттеріңіз көбейіп, бір шаруаға ғана ден қою қанша тырыссаңыз да мүмкін болмайды. Оның үстіне нені қалайтындығыңызды да түсініп болмайсыз. Толған түсініксіз кезең. Бұндай кезеңде ең бастысы қызбалықпен шешім қабылдамауыңыз керек. Өзіңізге қымбат жандарды ауыр сөздер айтып, оларға күдіктеніп, өкпелетіп алмаңыз. Айдың ортасына қарай жағымды энергияның күші ұлғайып, өткен жағымсыздықтарды ұмытып та кетесіз. Бұл уақытта жаңа танысулар да орын алуы мүмкін. Таразылар үшін ең қолайлы кезең қазан айының соңы болмақ. Бұл уақытта ойыңыздағы нәрселерді жүзеге асырып, жақсы нәтижелерді бағындыратын боласыз. Саршаян. Айдың басы жеңіл болмағанымен, қызықты әрі көп нәрсені өте етеді. Бұл уақытта беделді адамдармен танысып, қызмет бойынша жоғарылауға да мүмкіндік болмақ. Жұмысыңыз барлық уақытыңызды алғанымен, жеке өміріңізге де азда болса да уақыт бөліп қоюды ұмытпаңыз. Ал жеке өміріңізде елеулі өзгерістердің орын алуы да ғажап емес. Оның себебі көптен бері армандап жүрген нәрсеңіз орындалуы мүмкін. Айдың аяқ жағы жақындаған сайын өзіңізді қолда ұстай біліп, тек ойланып барып қана шешім қабылдауыңыз керек. Бұл өміріңіздің барлық жағына да қатысты. Жақын арада үлкен белесті бағындыруыңыз мүмкін. Одан бұрын өткен уақытта қандай қателіктер жібердіңіз, соның барлығынан сабақ ала білуге тырысыңыз. Мерген. Айдың басы қиындықтарсыз өтпейді. Бұл әсіресе жұмыс жағынан жоғарылауға талпынып жатқан кейбір мергендерге қатысты болмақ. Мұқият болу керек жұмыстарды атқаратындар үшін бұл аса жеңіл уақыт емес. Айналаңыздағылармен қарым-қатынас аса жеңіл болмайды. Көп адамдар сіздің артықшылығыңызды емес, кемшілігіңізді байқағыш келеді. Десе де, сізге сабырлы болып, барлық жағдайды ақылға салуға кеңес береміз. Айдың ортасынан бастап, жағымды өзгерістер басталады. Егер табанды болып, дегеніңізден бас тартпайтын шешімді бола білсеңіз, жақсы өзгерістерге жол ашылмақ. Бұл орайда жақын адамдарыңыздың көмегіне жүгінуге болады. Олар міндетті түрде сізге көмегін тигізеді. Тәуешкі. Айдың бірінші жартысы барынша шиеленісті өтеді. Ескі жоспарларыңызды игеру қиынға соғуы мүмкін. Өміріңізде қандай да бір өзгеріс орын алып, кейбір нәрсеге деген көзқарасыңыз түбегейлі өзгеруі мүмкін. Достық әрі махаббат қарым-қатынастары дәл осы уақытта сынға түсуі мүмкін. Егер сіз өзіңізге қымбат әрі қажет адамдарды жаныңыздан көргіңіз келсе, оны дәлелдеуге тырысыңыз. Айдың екінші жартысы барынша тыныш әрі жайлы өтеді. Егер сіз жұмысыңызға білек сыбана кірсеңіз, жақсы нәтижелерді бағындырып, жоғарылауға мүмкіндік те аласыз. Серіктестер мен әріптестер арасындағы байланыстарды нығайтуға тырысыңыз. Іскерлік қарым-қатынастар өзгеріске түсіп жатса да, бұл сіз үшін қай жағынан алып қарасаңыз да пайдалы болады. Суқұйғыш. Айдың басын өте қолайлы деп айтуға негіз бар. Оның алғашқы күндерінде сіз жұлдыздардың тарапынан қолдауды байқайтын боласыз. Өміріңіздің барлық саласында да жеңіске жетіп, ойыңыздағы жобаларды жүзеге асыруға мүмкіндік болады. Алайда жеңіс өздігінен келмейді. Ол үшін бар күшіңізді салып, соңына дейін тырысуыңыз керек. Жаңа нәрселерді қабылдап, үйреніп, өзгелердің тәжірибелерін дұрыс қолдана біліңіз. Кейінірек жағымды өзгерістердің күші әлсірей түседі. Дегенмен де, айдың соңына дейін шаруаларыңыз ойдағыдай жүреді. Жұмысыңызда, үйіңізде тіпті айналаңыздағы адамдармен қарым-қатынастарды бұзып алмас үшін өзіңізді қолда ұстауға тырысыңыз.
Айдын соңғы күндері аса жемісті болмаса да, сізге көп деген жағымды эмоция сыйлайды. Сонымен бірге, дәл осы уақытта сіз қалаған жеріңізге барып қайта аласыз. Балықтар, айдың алғашқы күндері жұмысыңыз үшін күрделі болмақ. Көп нәрсе сіз күткендей болмай, көп деген шаруаларыңыз сіз ойлағаннан да қиын болмақ. Кейбір балықтардың ақша жағынан мәселелері туындайды, сондықтан да ақшаңызды барынша үнемдеп, қымбат заттарды сатып алудан аулақ болып, демалыстарды кейінге қалдырыңыз. Өсек пен артық сөзге себеп болатын әрекеттер жасамаңыз. Жақсы абырой қазіргі уақытта сіз үшін барлығынан да маңызды. Айдың соңына қарай жағдайлар жақсы жаққа өзгеріп, шаруаларыңыз жеңілдеп, қиындықтардың барлығы артта қалады. Өзгелердің ойын тыңдай біліңіз, тек оларға сын айтып, сөгуден аулақ болыңыз. Айдың соңғы күндері көңіл күйіңіз жақсы болып, жағымды сәттерді бастан өткересіз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.